сәлем достар қалайсыздар қалай жағдайларыңыз. сіздермен бірге кореяда тұратын мен құлпынай бүгін сіздерге тағы да жаңа бейнерзімен келдім бейнежазбаның тақырыбын көріп тұрғандарыңыздай қоғамдағы смс проблемалары дәл осы бойынша айтатын болам. неге дәл осы тақырыпты таңдадым қазір кореяда жастардың ішінде ең үлкен проблемаға айналып жатқан осы смс әлеуметтік желі проблемалары болып табылады қазір үш күн аш қалсаңда ома барып тамақтанған тамақтарыңның суретін әлеуметтік желілерге жүктеу модаға айналғандай соншалықты кәрістердің жастары үш күн үйде лапша доширак жеп аш жатса да бір күн жақсы омакасеға барып тамақтанып сол тамағын әлеуметтік желілерге жүктеп мақтану үлкен бір мақтанышқа айналғандай Омакасе дегеніміз кореядағы жапон мейрамханаларын айтады әрине бұл өмірде біз ойлағаннан да көп ақшасы көп байлар табысты жандар өте көп бірақ қанша жерден табысты болса да әрбір тамағын таңертеңгі түсігі кешке әрбір тамағын 100 доллар 150 елу доллардан тамақтанатын әрбір барған қонақ үйін үш доллардан артық күніне төлеп отыратын ақшаны осыншалықты жақсы жұмсайтын адамдар қаншалықты бар деп ойлайсыз соншалықты дәл қазір әлеуметтік желіге көрсету мақтану деген проблема кәрістердің қоғамында номері бірінші проблемалардың бірінде тұр деп ойласаңыз болады неге дәл осыны проблема деп айтып жатырмыз себебі қазір қандай да бір қоғамдық орындарға бармаңыз метро автобустарға мінбеңіз адамдардың жартысынан көбі тек қана телефонға үңіліп қарап отыр телефонда көретіні жұрттың өмірі ғана қазір кореяда мынандай әңгімелер өте көп жүреді Адам қарапайым адамдардың қарапайым өмір көрсеткіштен деңгейінің стандарты күннен күнге жоғарылап жатыр деп айтады неге олай айтады себебі әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдарында көрсетіп жатқан қарапайым өмірдің деңгейі күннен күнге қатты өсіп жатыр мысалға айтатын болсақ қазақстандағы бұқаралық ақпарат құралдарында көрсетіліп жатқан корей сериалдары мен дорамаларын көретін болсақ барлығы өте бір керемет жақсы бақытта ертеректей өмір сүріп барлығы бай қалағандарын алып тек қана қыдырып жүретін сондай өмірді көрсеткеннен кейін біздің ойымызға автоматты түрде корецтердің барлығы бай осындай бір ойлы келуі әбде мүмкін бірақ күнделікті өмірде солай деп ойлайсыздар ма күнделікті өмірде қарапайым адамдардың көрсеткіші өте жоғары ал енді жалпы корей жастарының ішінде қарапайым өмір сүру дегеніміз жас кезінен бастап өзінің автокөлігі бар әрбір жазғы демалысты шетелге барып демалып келетін үйленетін немесе тұрмысқа шығатын жасы келген кезде әлемдегі ең сұлу қыз бен ең сымбатты жігітке тұрмысқа шығып әп әдемі балаларды дүниеге әкеліп ол бала шағалары қолынан барлығы келетін сабақты жақсы оқиды айына әрқайсысы ерлі зайыптылар бес мың доллардан көп табыс тауып отыр әрбір демалысын ата әжелерімен бірге шетелде демалып келе жатыр балалары өскеннен кейін сеулдегі ең ең атақты университеттерге оқу орнына түсіп жақсы жерге жұмысқа орналасып қартайған кезде бала шағаңа алақаныңды жаймай құрбыларыңмен бірге қыдырып жүретін өмір қарапайым өмір деп көрсетіп жатыр дәл қазір өйткені жұрттың барлығы әлеуметтік желіде тек қана сондай өмірлерді ғана көрсетіп жатыр ал күнделікті өмірде барлық адам олай өмір сүрмейді күнделікті өмірде тек қана бірнеше адамдар ғана солай өмір сүреді де сол бір неше адам пәленбай мың адамдарға сол өмірін көрсететіндіктен пәленбай мың адам біз уже миымызбен морально қарапайым өмір деген осы екен ғой деп ойланып кеткен заман болып жатыр былайша айтқанда неге күнделікті өмірде бар баршылық бай адамдар ғана біздің көзімізге көбірек түседі себебі барлықтарыңыз білетін біздің қолымыздағы ұялы телефон дәл осы ұялы телефон арқылы біз көргіміз келген адамдарды ғана көреміз ал ол адамдар бізге көрсеткісі келген нәрсені ғана көрсетеді қарапайым тілде айтатын болсақ ә, мысалға ол атақты әншілер актерлар актрисалар немесе блогерлер бізге көрсеткісі келетін мақтанғысы келетін нәрсені ғана көрсетеді ал біз қарапайым көрермен ретінде көргіміз келетін нәрсені таңдап көреміз яғни СНС әлеуметтік желі дегеніміз біз көргіміз келетін нәрсені ғана көретін көзбен көруге ғана арналған нәрсе деп ойласақ болады соншалықты әлеуметтік желі екіге бөлініп кеткен қазір көрсететін адам және оны тамашалап көретін адам ал күнделікті өмірде де қарапайым адамдар біз сияқты қарапайым адамдардың өзі де бір мақтанатын нәрсе пайда болып қалса бір нәрсе жаңадан сатып алсақ көрсеткіміз келетін болса біз де оны әлеуметтік желіге мақтанып салып жатамыз соншалықты әлеуметтік желі дегеніміз тек қана көрсететін мақтанатын орынға айналып бара жатқан сияқты ал енді қараңыздаршы кореяда қазір ең адамдар көп көретін атақты, атақты программа бар ол программаның аты мен жалғыз тұрамын на санда деген ол жерге өңкей кореядағы атақты әнші актрисалардың өмірін көрсетеді ана ертедегідей өмірді көрген кезде мен ғана осындай бір жаман өмірде өмір сүріп жатқан сияқтымын адамдардың барлығы керемет мен елестете алмаған өмірді сүріп жатқан сияқты көрінеді соншалықты біздің өз өзімізге деген сенімімізді қатты төмен түсіріп тастайды ал енді неге корей ғалымдары дәл осыны снсті проблема деп таңдап жатыр себебі дәл осындай проблем адамдардың көрсеткісі келетін мақтанғысы келетін нәрселерді көріп қарапайым халықтың көзі одан бетер одан бетір өсіп қалағаны көбейіп жатқандықтан бұрындары кореяда үйлену жасы 30-32 жас болатын болса дәл қазір 35 жастан кейін асықпай үйленеді неге себебі ана ә, біріншіден қорқады ана әлеуметтік желіде көрсетіліп жатқан нәрселердің барлығын қызыма немесе күйеуіме жігітіме жасап беру үшін менің қолымнан ол келеді ма деген қорқыныш бірінші, бірінші пайда болады екінші ал үйленуін үйленіп алды бірақ босануға асықпайды 35 жастан асып кетсе де еш босануға асықпайды сондықтан да қазір корея ең үлкен проблемалардың бірі ол болашақта 30 жылдан кейін жастардың жоқ болуы деп айтады себебі қазіргі жастар мүлде балалы болмайды тек қана әлеуметтік желіге мақтану үшін рахат өмір сүруге тырысады өзіміз ғана өмір сүреміз өзімізге өмір сүреміз деген қазір кореяда үлкен проблемалардың біріне айналып бара жатыр әлеуметтік желілерде көрсетіліп жатқан қарапайымдылық ол барынша әсерелеп көрсетілген қарапайымдылық деп түсінсек болады ал өзіміз сияқты қарапайым өмір сүретін адамдар негізі бұл әлемде өте көп оны байқай бермейміз біз тек ұялы телефоннан тек қана өмірде жолы болған адамдарды ғана көріп отыратындықтан мен ең алғаш SNS ті әлеуметтік желілерді бастаған кезінде сіздерге кореядағы әдемі жерлерді бір люкс заттарды керемет заттарды енді бір жақсы өмір сүріп жатқанымды ғана көрсететін контент ашу ойымда болған бірақ мен қанша жерден ойласам да менің оған шамам келмейтінін түсініп барынша қарапайым кәдімгі өзімнің өмірімді контент қылуды жөн көрдім бірақ сол бір қарапайым құлпынайды көріп маған қолдау беріп жатқан сіздердің әрқайсыларыңызға үлкен үлкен рахмет күнделікті өмірде бейнежазбалардың астында кейде әрине көп емес бірақ анда санда әдемі деген сөзді оқып қалатын кезім болады бірақ бейнежазбада көріп жатқан құлпынай әдемі болғанымен күнделікті өмірде құлпынайды сіздер білмейсіздер ғой болады кейде шашымызды жумай мойны созылып қалған футболканы киіп алып үйде видеоға текст жазып отыратын кездеріміз болады бірақ бейнежазба түсіретін кезде барынша әдемі болып түсуге әдемі болып көрінуге тырысамын әлеуметтік желілерде көрсетіліп жатқан керемет өмірлерді көріп өзімізді салыстырып өмірге деген құлшынысымызды азайтып алмай жұртпен өзімізді салыстырмай ақ осы өмірімізге риза болып өмір сүретін болсақ онда біз қарапайым және бақытты өмір сүре аламыз деп ойлаймын экранның арғы жағында көрсетіліп жатқан әлеуметтік желілерде көрсетіліп жатқан адамдармен өзімізді салыстырып сол кісілермен бірдей өмір сүремін дейтін болсақ біз еш уақытта оның соңына жете алмаймыз тек қана ол адамдарды көріп алып олардың барлығы жақсы өмір сүреді неге мен ғана осындай деп өзімізге деген сенм жоғалтып алатын болсақ онда болашағымыздың бұлыңғыр екені белгілі иә жұрттың баласы ол бәрібір жұрттың баласы деймін да мейнеаны соңына дейін көп кө көп рахмет барлықтарыңызды жақсы көремін сау болыңыздар